Армысыздар, құрметті біздің көрермендер, қадірлі замандастар. Біз бүгін өздеріңіздің сауалдарыңызға жауап беру мақсатында тікелей эфирге шығып отырмыз. Келіп қосылып жатқан баршаңызға көп-көп рахмет. Ләззат, мінекей, Джазик, бірінші оқып қосылыңыздар, Құралай, Гүл Закира, Қуандықова, баршаңызға көп-көп рахмет. Қош келдіңіздер дейміз. Сауалдарыңызды қоя отырсаңыздар болады. Эфир барысында мен бірнеше рет пікірлерді өшіруіме тура келеді, бірақ сіздердің жазған сауалдарыңыз пікір қайта қосылғанда бірден шығады. Сондықтан әдеттегідей бір минут уақытымызды босқа өткізбестен, дайректегі сұрақтарға жауап беруден бастай берейік. Одан кейін қалған уақытта сіздердің де сауалдарыңызға назар аударамыз. Көп-көп рахмет, қуаныштымын деп жазып жатырсыздар, қайырлы кеш деп амандасып жатырсыздар, баршаңызға мыңда бір рахмет. Мінекей, осылай алдарыңызға тағы бір шығуды жөн көрдік. Сонымен дайректегі сұрақтарға жауап беруден бастай берейік. Қарапайым ғана сұрақтардан бастап көрейік, бірақ бұрын қойылмаған сұрақтарды қарастыруға тырысайық. Мынадай сұрақ бар екен. Кішкентай қызым үлкен айнаны сындырып қойды дейді. Исламда айна сынса жаман ырым деп жататын еді. Ислам діні мұндайда не айтады дейді. Сұрақта қайшылық бар, көріп отырсыздар. Біріншіден, исламда айна сынса жаман ырым деп айтады дейді. Сөйтеді дағы, екінші, ислам діні мұндайда не айтады дейді. Бірінші білетін сияқты, екінші білмейтін секілді. Жалпы айна сынса жаман ырым деген жалпы халықтық ойлардың жемісі. Исламда жаман ырым жоқ. Пайғамбарымыздың сондай хадисі бар. Жаман ырым исламда жоқ, бірақ маған жақсы сөз, жақсы ырым, яғни әлфал деген нәрсе ұнайды дейді пайғамбарымыз. Жаман ырым атаулыны ислам құптамайды. Жалпы ырым нанымның өзі емес, белгілі бір нәрсе болса, белгілі бір нәрсе ырымдалса, міндетті түрде солай бола қалады деген нәрсе де емес. Жақсы ырымдарға келгеннің өзінде адам осы нәрсені жасасам, міндетті түрде осындай жақсылық болады деп сенгендіктен емес, осы нәрсені жасасам, осындай жақсылық келсе екен деген тілеумен, ниетпен жасайды. Сондықтан ол жерде негізгі басты нәрсе ол ниет. Ол жақсы нәрсеге келгендегі ниет. Ал жаман ырым атаулыны ислам құптамайды. Әрине, әр халықтың өзіне тән ырымдары болады, өзіне тән тыйымдары болады. Солардың арасында ондай ырымдардың болуы да жүруі де заңды. Ал бірақ ислам тұрғысынан егер жауап тек сол тұрғыдан қойылғандықтан сол тұрғыдан ғана жауап берсек, онда мұндай нәрселерді ислам құптамайды. Ары қарай жылжиық. Психологиялық сауал екен. Бірінші, бөпеме аяғым ауыр кезінде болған еді ұрыстар, көп ұрыстар деді. Сол енем қатты ұрысқан кезде қатты жылағаннан суым бірден кеткен болатын. Бұл сөзді әйелдер түсінеді. Қазір балам 5 жаста, Аллаға шүкір дені сау, ақылды, бірақ өте қатты ашуланшақ деді. Балам үшін алаңдаймын, соның бәрі әсер етуі мүмкін бе, балама қалай көмектессем болады деп жазып жатыр екен. Біріншіден, біз соңғы кездер кейде бізде қазақта жалпы оқу өтіп кеткен деген ұғым бар. Кейде бізге мағынасыз психологияда өтіп кеткен іспетті көрінеді. Өмірде қиындық көрмеген адам бар мекен. Отбасының ыдыс аяқ сылдырамайтын отбасы бар ма? Өте көп отбасында жанжалдар болып тұрады. Кейде қарапайым түсініспеушіліктен болады. Кейде шынымен ақ бір маңызды себептен туындайды ондай нәрселер. Кейде адамдардың өзара бір-бірімен тіл табысуға тырыспағандығының салдарынан, орнын таба алмағандығының салдарынан ұзақ жылдар бойы жалғасуы да мүмкін. Әрине, бұндай жағдайлар болады. Әр отбасының өзіне тән мұңы бар, өзіне тән сыры бар, сондықтан ол нәрсенің бәрі болуы мүмкін. Бірақ енді қалғаны баяу ұрыстар, жай ұрыстар екенін байқалып тұр. Енем қатты ұрысқан кезде қатты жылағанмын деп айтып отырса, бір рет қатты ұрыс болған екен. Әрине, жағымсыз нәрсе. Әрине, адамның көңіліне тиетін нәрсе. Соны қатты жылағаннан суың бірден кеткен болады дейді. Негізінен алғанда уақыты жақындамаса, оның кете қоюы да қиын. Уақыты жақындаған шығар бәлкім, иә, кішкене себеп болып қалған шығар. Ондай жағдайлар болады. Кейде адамдар бір нәрседен, әйел адам, аяғы ауыр адам бір нәрсенің шошыңқырап қалса да, бірден суы кетеді, бірден ары қарай босану үшін жедел жәрдем шақырып ауруханаға кетуге мәжбүр болады, перзентханаға дегендей. Осындай жағдайлар болып тұрады, ол рас. Бірақ 5 жасқа келген балаңыздың дені сау екен, ақылды екен, бірақ ашуланшақ екен деп, сол атам заманда болған бір ұрыстың салдарынан болды-ау, бір қатты ұрысып қалып еді, бір қатты жылап қалып едім деп, әлі күнге сол өтіп кеткен дүниеге таңылып, өзіңізді өзіңіз кер тартып, қайтадан болып қойған нәрседі қоюландырып, қайтадан еске алып, қазір ғана болып жатқандай миға да салмақ түсіріп, шаршап жатудың керегі жоқ. Біріншіден, кез келген баланың
бала кезінде жүйкесі жұқа болуы мүмкін. Неге? Өйткені тура мағынасында осылай, баланың жүйкесі нәзік. Адам жаңа жетіліп келе жатқаннан кейін, оның жүйке тамырлары өте нәзік болады. Ол бетіне жақын орналасады. Кез келген бала тіпті бір 12-13 жасқа дейін, кейде тіпті сол өтпелі кезеңіне түгел өтіп болғанға дейін шырт етпе, тыз етпе, ашуланшақтау болып келуі мүмкін. Оның барлығын бітті, баяғыда аяғы ауыр кезде осындай болып қалды, соның салдарынан үйтіп қалдым, бүйтіп қалдым деп жауап өндірудің қажеті жоқ. Бұның өзі де байқасаңыздар, соңғы жылдары әбден санаға сіңіріліп қалған ұғымдардың бірі ғой. Әйтпесе талай-талай қиындықты көтеріп, талай ұрысты көтеріп, талай қырылысты көтеріп, қазақтың келіндері ештеңе болмағандай құлақтың түбінен өткізіп жіберді де талай балаларды дүниеге әкелді ғой. Сондықтан ол бірақ нәрсеге таңылып, өзіңізді өзіңіз мақсатты түрде артқа қайтарудың керегі жоқ. Адамның миында осындай бір функция бар. Адам егер бір нәрсені қайта ойланса, сол нәрсені қайтадан бұрын сезінген нәрсені қайтадан еске алып, қайтадан ашуландырып, немесе ренжіп, қайтадан жылап отырса, ми оны баяғыда болған нәрсе ғой, бұл әшін еске алып отыр ғой деп ойламайды, олай қабылдамайды. Ми оны дәл қазір болып жатқандай қабылдайды. Тағы да бір стресс келгенде, тағы да бір проблема туғандай, тағы бір қырғын ұрыс болғандай, тағы сондай жағдай болғандай қабылдайды. Сондықтан адам баласында біздің өткен жолғы саналы өмір тренингіне қатысқандар білет, және одан кейінде біз қысқаша бейне материалымызда арнайы бергенбіз, ашу, күйзеліс, қорқыныштан арылу туралы қысқаша бейне материалда. Біз ол жерде мынаны айтып көрсеттік, стресс деген нәрсе ол сырттағы болып жатқан қандай да бір оқиға емес. Сырттағы жағдайға сіздің реакцияңыз ғана деп. Ол бір реттік реакция, бір ретпен қалғаны дұрыс. Ол сіздің денсаулығыңызға да тиімді, ол сіздің санаңызға да тиімді. Егер оны жаңадай қайтадан еске алып індете берсеңіз, ми қайтадан стресс, қайтадан күйзеліс болып жатқандай қабылдай береді. Сөйте сізде өзіңізді өзіңіз денсаулығыңызға шарат, өзіңізді өзіңіз тұйыққа тіреп, барған сайын сондай нәрселерді қоюлата бересіз. Жақсылықта, жамандықта айтсаң көбейді деп қазақ бекер айтпайды. Сондықтан адам заманғы бір нәрсені ұмыта салу керек, қарым қатынасты жақсартуға тырысу керек, бәрібір сол ененің ұрпағын көбейтіп отырсыз, сол ененің баласын сүйіп тұрмысқа шықтыңыз, соның арқасында ана атанып отырсыз, сол ененің арқасында келін атанып, жар атанып отырсыз. Сондықтан аса бір Құдайдан безген адам болмаса, Құдай сақтасын. Келіннен ілтипат көбірек болса, көп нәрселерді мысалға кешірмен қарап, табысуға тырысып жүрсе, әйтеуір уақыт өте келе қалпына келмейтін қарым-қатынас болмайды. Ол жанда жөнде біз сол тренингімізде де басқа да эфирлерде айтып жүрміз, сондықтан мен көп тоқтамайын, тек осы бірақ нәрсені айтып отырмын. Бүгінгі балаңыздың азды көпті ашуланғаны сол адам замандағы бір оқиға содан деп ойламай-ақ қойғаныңыз жөн. Ол баланың физиологиялық ахуалы. Ол бірте-бірте реттеледі. Адам өсе бастағанда жүйкесі де жүйке тамырлары да жуандай бастайды, беки бастайды. Жүйкенің нығаюы, нерв талшықтарының күшеюі деген процесс жүреді. Содан кейін барып адам бірте-бірте басылады. Одан кейін екінші жағы әрине, сол баяғы өзіміз айта беретін дәрумендер жағын қарастырыңыз. Мүмкін балаға белгілі бір дәрумендер өте көп жетіспейтін шығар. Тексеріліп қойғанның абзалы артықтығы жоқ. Барлық нәрсені, бүкіл проблеманы психологиямен дін арқылы ғана шешеміз деп, соған тірей беруге де болмайды. Кейбірі қарапайым физиологиялық жағдай болуы мүмкін, дене мүмкіндігіне қатысты болуы мүмкін. Келесі сұраққа назар аударайық. Айнұр апке армысыз дейді, сұрағым, өзім 5 уақыт намаз бастағаныма 1 ай болды, үйде баламен отырмын дейді, қазақ ұлмауға тырысып уақытында оқып жүрмін, ендігі мәселе жолдасым намаз оқуыма қарсы дейді. Күнің тек аяқ жуумен өтеді, одан қалса баланың сабағы деп айқайлайды дейді. Мен тамағым уақытылы беріп жүрмін дейді. Бір күн жұмыс істеп, екі күн демалады үйде дейді. Демек жолдас көбірек үйде болатын болып отыр ғой. Сол екі күнде көтер алмайды намаз отырғанымда. Енді кешеде ақшамнан бері намазым оқылмады, не істеуім керек деп келіпті де, жап жақсы ақыл сұрап кетті де, соңында бір тұжырымды айтып қойыпты, оқырманымыз жазып қойыпты. Күйеуге қарсы шығу шариғатқа қайшы деп, оны сөйтіп мәлім деп қойыпты. Енді мынадай ой келеді ғой. Сіз дұрыс, сіздің жанайқайыңыз дұрыс, өміріңізде болып жатқан проблеманы айтып ақыл сұрап жатырсыз. Бірақ сіз шариғатты білетін болсаңыз, онда намаз дегеннің Алланың бұйрығы екенін білуіңіз керек қой. Өзі 5 парыз, өзі кейінге қалдырылмайтын 5 ақ парыз бар, сол 5 парыздың ішінде ешқандай жағдай шегермейтін жалғыз нәрсе ол намаз. Басқасының бәрінің үзірі, яғни себептері болады, шегерілуі мүмкін нәрселер, тек намаз ғана шегерілмейді. Ол Алланың бұйрығы. Алланың бұйрығы тұрған кезде адамның бұйрығы қабылданбайды. Ол бәрібір оқылады. Сондықтан шариғатты білетін адам бұны бірінші кезекте білу керек. Бұл шариғаттың ең бастапқы әліппесі. Жарайды.
Білмесеңіз, енді білдіңіз деп есептейік, бірақ бұл жерде не істей аласыз? Әрине, сіз айқайлап, бақырып-шақырып қарастыруыңыздың ешқандай қажеті жоқ. Онсыз да ашуланып отырған адам, одан сайын ашуландырудың мәні жоқ, қарым-қатынасты күрделендірудің мәні жоқ. Мүмкін болса, үнсіз қалыңыз, өте төпеп үдіп бара жатса, ондай жағдайда ғана Алланың бұйрығы ғой. Біреуіміз болса да Аллаға жақын бола берейік. Балаларымыз үшін де, тәрбие үшін де жақсы ғой деген сөздерді ғана айтуға тырысыңыз. Жалпы әрине, намаз оқығандардың барлығының жолдасы құба-құп боп қарсы алып жүре бермеген ғой. Ислам тарихында да қаншама жағдайлар болған. Жолдасы ұрып соғып жатса да, жолдасы намаз оқып жатқанда мойнына мініп алып мазақ етсе де, намазын оқи берген әйелдер болған. Тіпті сондай да бір өте ауыр жағдайлар болған. Намаз оқығаны үшін, өзінің айтқан істеме, намаз оқығаны үшін, айтқан істеме дегенде жаңағы, намазға мен қарсымын тоқтат деген ғой күйеу, ал әйел бұл құдайдың бұйрығы, мен оны орындауым керек деп оқыған. Сол үшін ғана әйелін өртеп жіберген адамдар да болған. Сондай да сұмдық оқиғалар болған. Бірақ енді әрине ол жерде жаңағы әйелдің жәннаты болғаны басқа туралы жалғаспалы аңыздар бар. Бірақ бір нәрсе сол, намаз ол бұйрық, Алланың бұйрығы екені рас. Алланың бұйрығы тұрғанда адамның бұйрығы қабылданбайды. Мүмкін болса тек қана жайма-шуақ шешуге тырысыңыз, немесе үндемей жүріп қана оқуға тырысыңыз. Бір реті кеп қалғанда ол кісінде бір жадырайтын кезі болады ғой. Сондай кезде кішкене жайма-шуақ түсіндіруге тырысыңыз дегендей. Бірақ бұл жерде тағы бір нәрсе байқалады. Не нәрсе байқалып тұр? Күнің тек аяқ жуумен өтеді, одан қалса баланың сабағы деп айқайлайды дейсіз. Бәрібір сіз енді тамағын уақытылы беремін деп отырсыз ғой. Еркекке тек тамақты уақытылы берген жетіспейді ғой. Оған да назар аудару керек. Оған да кәдімгі жанына отырып жұмысын, жағдайын сұрау керек. Оның да бір сәт көріп отырған футболын бірге көріп бөлісу керек дегендей. Оған да қарым-қатынас керек. Оған да өзінше ықылас, назар керек. Сіз оған назар аударғаннан кейін барып, ол да сізге назар аударуды үйренеді. Сірә оған назар жетіспейді. Сондықтан сол көп уақытыңызды алып жатқан нәрсе ретінде ол намазға тиісіп отырған болса керек. Енді әр адамның иман дүниесі әр уақытта кемелденеді. Сондықтан оған да түсіністікпен қараған дұрыс. Бәлкім күндердің бір күнінде сіздің тілеуіңіз қабыл болып, бірте-бірте ол да иман дүниесіне толығымен келер. Ол бір нәрсе, екіншіден осы жаңа айтылған ойлардан ары қарай таратып айтқым келетін бір нәрсе бар. Ол нәрсе, мен қазір бір сәт пікірлерді өшіре тұрам. Ол нәрсе не? Жолдасыңыздың солай айтып отырғаны тек назардың жетіспеушілігі ғана емес. Сіз қалай болғанда да уақытыңызды толық жеткізе алмай жүрген секілдісіз. Үй жұмыстарына немесе жаңағыдай оған көңіл бөлуге. Сондықтан шырауға тура келеді. Үй жұмыстарына әлдеқайда жалпы өзіңізге жылдамдық қосуға тура келеді. Жылдамдық. Я намаз міндетті түрде уақыттың белгілі бір бөлігін алады. Намаз оқитын адамдар сондықтан да уақытын есептеп тұрып пайдалануды үйренеді. Уақытын ерте бастан дұрыс нәрсеге ғана жұмсауды үйренеді. Сондықтан сізге де солай шырай түсуге тура келеді, уақытыңызды мүмкіндігінше есеппен пайдалануға тура келеді дер едік. Осы жағдайда біздің бір әпкеміздің мысалы есіме түседі, 52 жасқа келгенде барып намазға жығылды. Содан өзімен өзі әуре. Өзі жалғыз өзі тұрады. Жалғыз қызы бар еді, ол тұрмысқа шығып кеткен үйлі жайлы дегендей. Жалғыз өзі тұрады, бірақ жаңағы жарықтық таңертеңнен кешке шейін намазға үлгере алмай әбіржіп жүреді ғой. Бір жерге қонаққа бара қалса да сол сағаттап тұрып, енді бастапқы кезі болғасын сағаттап оқытмау керек, сағаттап тұрып намаз оқиды, біресе жүгіріп дәретіне барады, басқа қылады, бәрі жайына қалған. Сөйтеді де әбіржіп кеп маған айтады ғой, мен сені енді түсіндім деп. Сен неге анау мынау көп нәрсеге бармайды, неге көп шықпайды десем, сен намаздан қолың тимейді екен ғой деп. Мен айтамын, менің намаздан қолым тимейді емес, 26 жыл намаз оқып жүріп те үлкен істермен айналысты. Қаншама жыл мемлекеттік қызметте болды, қаншама мемлекеттік мекемелерді басқардық, 24 кітап жаздық. Жаздық деген жаздым деген сөз ғой. Негізі көпше түрде сөйлеген бар, мен жекеше түр екенін түсіне беріңіздер. Қаншама кітап жаздым, қаншама нормативті құқықтық актілерді жасадым, қаншама өзіміздің тобымызбен, өзіміздің командамызбен, яғни 35 мың кітапты сараптамадан өткізген кезіміз болды. Бүкіл діни оқу орындарының кітапханасында сараптап, жүйесін де жолға қойып отырған бәрі өзімізден болды. Бүкіл мониторингінде басқасын да жасадық. Былайша айтқанда республикадағы ірі үлкен істерді жасадық. Айына бір жылда кемінде 100 күн сапарда өтетін еді. Еліміздің түкпір-түкпірінде қаншама тренингтер, қаншама шаралар өткізіп жүрдік. Біздің бір ғана біздің жасаған кітаптарымыздың өзі елімізде миллион астам данамен таралды дегендей. Осы нәрсенің арасында Құдайға шүкір тұрмысқа да шығып, балалы шағалы болып, балаларды өсіріп те үлгердік. Ол тек қана жаңағы әпкеміз айтқандай намаздан ғана емес еді. Біздің көп сыртқы нәрсеге алаңдамайтынымыз.
ол уақытты, уақыттың қадырын білгендіктен ғой. Өте қажет нәрсеге бардық. Өте қажет туыс қарым қатынастарға қажет нәрселерге бардық. Ал көп нәрсеге біздің әрине көңіл бөлімізге уақыт қалған жоқ. Өйткені намаздың тұсында жоғарыда қаншама жоғарыдағыдай нәрселер де болды. Сондықтан жалпы намаздың тағы бір жақсы пайдасы ол адамға ерте уақытын үнемдеуге, уақыттың қадырын білуге, бір минут болса да уақытын босқа өткізбеуге көмектеседі, септеседі. Тек сол нәрсені адам ертерек түсініп, ертерек өзі де соған бейімделгені дұрыс. Енді бір сұраққа жауап берейік те, одан соң сіздердің сауалдарыңызға ойысайық. Бұл жерде өткен эфирімізде сұрақ қойған оқырман сұрағын толықтырған екен. Эфирде көрінбей қалған болатын сұрағы, соны былай деп толықтырып қойған екен. Қайырлы түн деп негізі бізге оқырмандар түнде жазады барлық уақытта. Дайректе біз түнде отырамыз. Мен бүгін тікелей эфирде сізге сұрақ қойған едім, ойымды толық жеткізбеппін деді. Аятул Курсиді жеті рет оқып қорған салу, яғни алға, кіндікке, екі тізеге, оң жаққа, сол жаққа, жоғарға сағат стрелкасына қарсы және демді ішке жіберіп сол жаққа үрлеу бұл қаншалықты дұрыс деп сұрағым келген еді дейді. Осы сұраққа жауап берейік. Шариғатта бар ма деген нәрсе тұрды. Жалпы қаншалықты дұрыс дегенде оқырмандардың арғы жағында осы нәрсе шынымен ақ шариғатта бар ма, шариғатқа қайшылық жоқ па деген секілді ой тұрады. Бұл жөнінде оқырманымыз қаперінен өткізіп алса керек, біз салауат, зікір, истиғфар деген эфирімізде айтқан болатынбыз және қорған дұғалары туралы эфирімізде де осыған ұқсас сұраққа жауап берген болатынбыз. Сол жерде айтып өткен кейбір ойларды қайталайын, өйткені бұл сұрақты да жабатын кез келген секілді. Не нәрсені айтқым келіп отыр? Біріншіден шариғатта айтылған нәрсенің барлығы, не нәрсе адамға қорған болады, не нәрсе адамды сыртқы қауіп-қатерден сақтайды, оның ішінде адамдардың жамандығынан, жындардың әсерінен, қарыздан, кедейшіліктен, тағы басқа дегеннен, оның барлығы бұрын эфирлерде айттық. Кейбір мысалға қарыздан құтылу дұғасы дегендерді оқырманның сұрауы бойынша сториске де жиі-жиі қайталап қойып жүрміз. Қарыздан құтылу жайында деген эфирімізде де көп деген қарызбен қоса басқа да қиындықтардан құтылу жайында көп айтылады. Ол туралы ислам не дейді, ол жайлы да айтылады. Қиыншылықтан құтылу дұғалары да айтылған. Сол нәрсені қайта қарасаңыздар болады. Және сонымен қатар бұл жерде не айтқымыз келді? Қорған дұғалар туралы айтқан кезімізде біз мына хадисті келтіргенбіз. «Лә иллаха илаллах менің қорғаным» деп Алла тағала Құдси хадисте айтады дедік. Яғни Құдси хадис пайғамбарымыздың аузымен айтылған Алланың сөзі. Кімдегім «Лә иллаха илалланы» айтқан болса, ол менің қорғаныма кірген болады деді Алла тағала. Сондықтан ең мықты қорған зікірлердің абзалы «Лә иллаха илаллах». Тура осындай хикметтер Қожа Ахмет Яссауиде де бар. Зікірлердің абзалы «Лә иллаха илаллах», иманымыздың тірегі «Лә иллаха илаллах» деп келетін хикметтер Қожа Ахмет Яссауиде де бар. Сонымен оған қоса бұрын да айтқанбыз, тағы да бір ауыз айтып өтейін, ол біздің әрбір тәспіден кейін айтатын дұғамыз бар ғой, соңғы дұғамыз. «Лә иллаха илаллах вахдаху лә шарика ләху ләхул мүлк ләхул хамд вахуа аля күлли шайин қадир» деген. Осы қарапайым күнделікті оқып жүрген дұғамыз, осыны таң намазынан кейін 100 рет оқыса, ең мықты қорған, ең мықты адамды тіпті жындардың да әсерінен, жынның кіруінен де сақтайтын нәрсе сол деп шариғатта келтірілген, оны да біз айтқанбыз. Негізі шариғаттағылар осы секілді айтылған дүниелер. Ал енді мынау сіздің айтып отырғаныңыз, аятул курсиді жеті рет оқып жан жаққа дем салу, бұл кейінректе жеке адамдардың тәжірибесінде пайда болған дүниелер. Ондайларда кейде бір тақуа адамдар қалыптастыруы мүмкін, кейде әулет дәрежеге жеткендер қалыптастыруы мүмкін, кейде жетпегендер, қарапайым тақуалық әрекеті бар, өздері соны жөн көріп істегендер, осай-осай жасасам шипа болар деген ниетпен жасағандар қалыптастырған. Ал енді аятул курсиді әдетте аятул курсиге қатысты бірден бір хадис, ол біздің пайғамбарымыздың Абу Хурайрамен арада болған оқиғасына байланысты. Сол жерде шайтанның аузынан айтылып кететін бір ақиқат бар, шайтанның жаны қысылғанда айтатын ақиқаты. Ол адам ұйықтар алдында аятул курсиді оқып жатса, оянғанға дейін оны жын шайтан айналдыра алмайды деген нәрсе еді. Сол бір хадис болатын. Басқа уақытта да әрине аятул курси ол өзі аят толығымен шипа мағынасындағы сөздерден тұратындықтан, шипа мақсатында, яғни дем салу кезінде басқа жағдайда көп қолданылады. Ондайда оның пайдалы жақтары бар. Ал дәл осы айтылып отырған нәрсе, тәжірибе, бұл кейінректе пайда болған дүние. Сондықтан біреулер өздері осылай жасап жүріп, осыдан пайда көрдік деп сенгендіктен, ұстаздар шәкірттеріне қалдырған болуы мүмкін, шәкірттер тағы басқаларға дегендей, сөйтіп-сөйтіп қалыптасып кеткен нәрсе.
Яғни кейін пайда болған дүниелер. Шариғатта осылай деп айтып қойылған емес. Шариғатта да аят үлкірсенің өзінің пайдалары туралы мол айтылған. Ал бірақ дәл осы айталып отырған нәрсе кейін пайда болған дүние. Жеке адамдардың сәрекеті. Бірінші кезекте әрине шариғатта бар нәрсенің бәрін түстеп түгелдеп алғаныңыз дұрыс. Содан шипа болмай жатса, шынымен одан кейін де көп проблемалар туындап басылмай жатса, одан кейін барып тақуа әулие адамдардың дәлелі бар сәрекеттеріне жүгінуге болады. Енді осы жерде тағы бір нәрсені айта кеткім келіп отыр. Ол салауат зікір истиғфар туралы әлі де сұрақтар келеді. Көп айтылғанмен әлі де сұрақтар келеді. Соның ішінде тура осындағы секілді ол дұрыс па деген де сауалдар келеді. Оны солай айту дұрыс па деп қазір енді салауат зікір истиғфарға қатысты сабақ жүргізіп жүрген біраз психологтар бар, психологтар және кейбір адамдар енді діни білімі біреулерде бар болуы мүмкін, біреулерде болмауы мүмкін, кейбір адамдарда ол жөнінде айтып жүр. Сондықтан жалпы біздің оқырманға бір нәрсені жаңадан естісе, бейне бір бұрын соңды ол болмағандай әсер етеді. Ал шын мәнінде салауат зікір истиғфар деген намаздың іші толған салауат зікір истиғфар, сырты толған салауат зікір истиғфар, мұсылман болғаны, дін ислам пайда болғалы бері келе жатқан дүние ол. Сондықтан бірінші бір сауатты сұрақ деп түскен екен, салауат зікір истиғфардың дәлелі бар ма деп. Оның ішінде ол оны айтудың демейді. Мысалға таңертең салауатты кемінде 100 рет айту керек, одан соң истиғфарды кемінде 700 рет айту керек, Алланың зікірін кемінде 500 рет айту керек деген сияқты нәрселердің осының дәлелі бар ма деп сұрақ қойған оқырмандарымыз болды. Оқырмандарға әрине өз кезінде жауап бердік. Қазір осыны кішкене ғана таратып айтайын да, ары қарай сіздердің сауалдарыңызға көшейін. Бұл жерде енді жаңа жоғарыда айтып өттік, біз бірінші кезекте шариғатта бекітілген нәрселермен әрекет еткеніміз абзал. Соны барлығын игеріп болып, түстеп түгелдеп болып, содан кейін барып қосымша толықтырғыңыз келсе, қосымша нәпіл құлшылық, нәпіл намаз, нәпіл ораза, тағы да басқа нәпілдердің бәрін жасай беруге болады. Ал бірақ алдымен шариғаттың жолымен жүру керек. Сонымен салауат зікір истиғфар дегенге келген кезде осыны оқып жүрген адамдарға мен былай айтам. Жалпы осыны оқу дұрыс па деген сұрақта, бес уақыт намаз оқисыз ба алдымен? Құдайдың бұйрығын орындап жүрсіз бе? Сол бес уақыт намаздың айналасындағы шариғат бекіткен зікірлерді, шариғат бекіткен амалдарды орындап жүрсіз бе? Соны орындап жүрген болсаңыз, қосымша ретінде жасайын десеңіз, нұр үстіне нұр, сізге ешкім тыйым салмайды. Ал бірақ сіз әлі сәждеге бас қоймаған болсаңыз, бір кездері ешқандай намаз оқымайтын, сүре мен дұға оқитын Қазақстан болған секілді, тағы да намаз оқымайтын, салауат зікір истиғфар оқитын Қазақстан болуға бет бұрып бара жатсаңыз, ол әрине дұрыс деп ешкім айта алмайды. Алдымен бұйрықтың орындалғаны жөн. Өзі дұғаның қабыл болуына жақындататын амалдар деген жерде біз талай рет айттық қой. Бұрынғы соңғы ғалымдардың бәрін айтып кеткен нәрсесі сол. Алдымен бұйрық орындалу керек, одан соң қосымшаны қалауынша жасай бер деген нәрсе. Сондықтан бұл да соған қосымша нәрсе. Бірақ мына нәрсеге назар аударайық. Жоғарыда айттық, намаздың сырты да толы салауат зікір истиғфар, іші де толы салауат зікір истиғфар деп. Ең алдымен намазға өзі ниеттенген кезден бастап, алдымен дәреттен басталады ғой. Дәреттегі ниеттенген кезден бастап, дәретханадан шыққаннан кейін, мысалға 10 рет салауат айту жөн саналады, 10 нәрсе бар, намазға тұру, ниеттену, сол ниеттенген нәрсен бастап қарасаңыз, қаншама зікір, қаншама салауат, қаншама истиғфарға куә боласыз. Намаз біткенге дейін аралықта. Мәселен, ниет еттіңіз де намазға тұрдыңыз. Алланың разылығы үшін деп, мәселен, екі рекет таң намазын парызын оқуға ниет еттім деп айтасыз, сол жерде Алланың разылығы үшін деп бастап, бірден Алланы зікір еттіңіз, яғни еске алдыңыз. Жалпы зікір деген сөз еске алу ғой. Бұл исламдағы зікір, ол Алланы еске алу, тек қана Алланы еске алу. Ол сіздің намазыңыз да зікір, әрине кез келген құлшылығыңыз зікір, истиғфарыңыз да зікір дегенде, барлығы да өз алдына зікірге жатады. Сөйтіп сіз намазды бастаған сәттен өзі намазды зікір ретінде оқисыз, және бастаған сәттен зікір айтып ниет етесіз. Алланы еске аласыз да, Аллаға ниет етесіз. Одан соң намазды бастағанда тәкбір айтқанда Аллаху әкбар дегенде, бұл да зікір, Алла ең ұлы деп айтып тұрсыз. Одан кейін дұға оқисыз, субхан ла иляха илля субханака аллахумма бихамдика таракасмакта ва тааля жаддука ва ла иляха гайрук дегенді айтасыздар ғой. Мен енді эфиріміздің уақыты шектеулі болғандықтан жылдам айтуға мәжбүр болып жатырмын, негізі оны жатқа білесіздер ғой барлығыңыз. Сол секілді бастаған кезде осы субханака дұғасын айтасыз, оның іші толы аллаға мадақ, зікір. Субханака дейді, сен үстемсің, пәксің деп аллаға айтып, субханака
وتبارك اسمك ده مثلا وتعالى جدك لا إله سبحانك اللهم وبحمدك ده بيتدغ وتبارك اسمك تعالى وتعالى جدك ولا إله غيره قرسانس وبحمدك ده جنجر ده саған мадақ деді, мадағымыз саған болсын деді. Ва табарак есмака, сенің есімің берекелі болсын деді. Ва ляйлаха ғайрук деп айтатыны, ол сенен басқа ешқандай тәңір жоқ деп айтылып тұр. Ва тааля жаддука деп, сенің ұлығың жоғары деген. Нәрсенің бәрі былай қарағанда бұның барлығы зікір. Алланы еске алу. Одан кейінгі тәкбір айту болсын. Одан кейінгі бисмиллах дейді. Аузу биллахи мина шайтани раджим. Бисмиллахи рахмани рахим дейсіз. Аузу биллахи мина шайтани раджим дегенде де айтып отырсыз. Аллаға сыйынамын деп, қуылған шайтаннан, шайтанның кәрінен сақтай көр деп, немесе шайтан арбауынан сақтай көр деп, Аллаға сыйынам деп, ол жерде зікір айтып отырсыз. Одан кейін бисмиллахи рахмани рахим деп, қайырымды рахымды Аллатымен бастаймын деп, тағы да зікір айтып отырсыз. Одан соң әдетте Фатиха сүресін оқисыз. Фатиха сүресі бастан аяқ зікір. Оны қазақша мағынасын бәріңізде білесіздер деп ойлаймын, білмегендеріңізге, бірақ ауысы жай ғана айтып кететін нәрсе, әлемдердің Раббысы Аллаға мадақ деп, қиямет күннің билеушісі, саған ғана сынамыз, сенен көмек сұрап жалбарынамыз, бізді қаһарға ұшырағандардың жолына емес, адасқандардың жолына емес, өзің жарылқағандардың жолына сала көр деп келетін мағынадағы сөздер. Одан кейін қандай сүрені оқысаңыз да, қысқа сүре ретінде, оның барлығы да Аллаға зікір. Мысалға, тек қана ықылас сүресі. Ықылас сүресінде құл хуаллаху ахад аллаху самад ләм йәлид уләм йәлід уәлім йәкун ләһу куфуван ахад деді ғой. Соның ішінде мысалға Алла жалғыз, ол мәңгілік, ол тумаған және туғызбаған және оған тең келетін ешкім жоқ деген сияқты сөздер тұр. Сонымен бұның бәрі зікір, бір сөзбен айтқанда бастан аяқ зікір. Одан соң рукуға жығыласыз, субхан раббил азим деп, мысалға субхан деген тағы да пәк деген соң раббил азим, ол Алла пәк деп оған жығып тұрсыз. Одан соң самиаллаху лиман хамидах деп көтерілесіз, раббана валякал хамд деп еңгейесіз. Самиаллаху лиман хамидах деген Алла тағала оның мадақ еткен адамды естиді деген сөз. Раббана валякал хамд, раббымыз, мадағымыз саған дейсіз деп еңгейесіз. Субхан раббил ала деп мысалға сәждеге барасыз. Тағы да сол ұлы Алла пәк деп айтып жатырсыз. Сәжден тұрған кезіңізде Аллахума ихфирли фиаум якумул хисаб деп айтатындар бар, Аллахума ихфирли деп қысқаша айтатындар бар. Ол жерде кешірім сұрау. Аллахума ихфирли деген, я Алламыз, Алла бізді кешіре көр деген нәрсе, ихфирли болса, мені кешіре көр ғой. Ихфирли фиаум якумул хисаб десе, қисап күнде, яғни есеп күнінде мені кешіре көр деген сөз. Осыны айтасыз, қайта сәждеге жығыласыз, зікір айтасыз. Ал енді одан кейін ат-тахиятта отырғанда, бұл өзі пайғамбарымыздың миғраж сапарының бір кішірейтілген көрінісі ретінде айтылады ғой ат-тахият деген нәрсе. Ат-тахият лиллахи вассалату ат-тайбат деген жерде тағы да сол Аллаға сәлем, вассалату ат-тайбат, сәлем, салават, жақсылықтар дегенді айтады, болсын дегенді. Одан соң ат-тахият лиллахи вассалату ат-тайбат, ассаляму алейка айюхан наби ва рахматуллахи баракату. Енді осы жерден салават басталады. Алдыңғысы зікір, бұл осы жерден салават басталады. Сөйтетті, бұл нәрсе періштелердің, мысалға біріншісі, ат-тахият лиллахи вассалату ат-тайбат деген сөз пайғамбарымыздың миғражда айтқан сөзі деп айтылады. Ал енді одан кейінгі сөз пайғамбарымызға амандасу ретінде періштелердің айтқан сөзі деп айтылады. Содан кейінгі сөз пайғамбарымыз бен періштелеріміздің, пайғамбарымыздың періштелерге берген жауабы, одан кейін періштелер мен пайғамбардың бірге айтқан сөзі дейді. Осы үзіндінің барлығында да салават толы, осының барлығында да зікір толы. Одан кейінгісіне өтсек, оны бәріңіз білетін ол салават. Аллахумма салли аля сайдина Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид деп келеді ғой. Осы бұл онсыз да салават деп айтылады. Бұл бастан аяқ салават. Өзі алты жол бар, ол алты жолда толығымен салават. Иннака хамидум маджид деген жерде енді ол зікір. Аллаға зікір айтып тұр. Осыдан кейін соңында дұға оқисыздар. Ол дұғаны әркім өзі екі түрлі бөлік айтылады. Мысалға кейбіреулер раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар дейді. Бұл Алладан сұрап жатқанымыз. Тағы да сол атина фид дунья хасанатан, бұл дүниеде ол дүниеде бізге жақсылық бер деп сұрап жатқан нәрсе. Аллахума ихфирли фиаум якумул хисаб деп біреулер солай айтады, біреулер біз бұл дүниеде де о дүниеде әке шешемізді кешіре көр деген, әке шешеміз және өзіміз кешіре көр деген мәндегі дұғаны оқиды. Қарасаңыз истиғфар кетті осы екі дұғада да, және ол жерде Алладан Алланы зікір ету де бар.
Сонымен осылай барып намаз аяқталады. Мен қысқартып айтып жатырмын, егер түгел талдасақ, бұған өз алдан жеке бір эфир керек болады. Осы жермен намаз аяқталады да, намазда білесіздер, ассаламу алейкум рахматуллах баракатух. Ассаламу алейкум рахматуллах, ассаламу алейкум рахматуллах деп екі жаққа сәлем беріледі. Сәлем берілгеннен кейін де Аллахумма антас салам ва минкас салам табаракта я зал джалал вал икрам деген сөздер айтылады. Одан соң ол толығымен Аллаға зікір. Одан соң Аллахумма салли аля сайдина Мухаммадин ва аля али Мухаммад деп пайғамбарға салауат айтылады. Одан кейін шариғатта бекітілген нәрсе, өздеріңіз білесіздер, истиғфар. Үш рет истиғфар айту. Астағфируллах, астағфируллах, астағфируллах немесе астағфируллахул азим деп айту болады. Оны айтып болып аятул курси айту. Аятул курси оқу. Аятул курсиді оқығаннан кейін, оқу дегенде жатқа оқу ғой. Одан кейін тәсбіх тарту. Тәсбіх тартуды білесіздер, субханаллах. Субханаллах, альхамдулиллах, Аллаху акбар деген нәрсе 33 реттен айтылады ғой. Осының барлығы толған Аллаға мадақ және зікір. Оның соңында манағы айтып өткен тәсбіхтің соңында оқылатын дұға бар соңындағы. Ол нәрседе толығымен зікір. Сонда қарасаңыз, енді жай ғана сипаттаудың өзі осынша уақыт алды, оған ренжімеңіздер біраз уақыт алғанына, оның өзіне де қысқартып, асығып жылдам айтып отырғанымыз, іші де толған намаздың салауат зікір истиғфар, сырты да толған салауат зікір истиғфар екеніне көзіміз жетеді. Сондықтан жалпы өзі жаратқан пендеге не керек екенін Алла біледі ғой. Бұл нәрселерді біз кейде ең төменгі дозасы құлшылықтың деп айтамыз, ең төменгі шегі. Алдымен осы ең төменгі шекті орындап алған жөн. Ең төменгі шекті жасап болғаннан кейін барып, қосымша қандай құлшылыққа ықыласыңыз бар, нәпіл құлшылықтар, қосымша құлшылықтар, оны қалауыңызша жасай беруге болады. Ал бірақ жаңағы айтқандай, оны пәлен рет міндетті түрде пәлен рет оқу керек. Міндетті түрде таң намазынан кейін мәселен 700 рет истиғфар айту керек. Міндетті түрде содан кейін 500 рет зікір айту қажет Аллах деген сөзбен. Немесе міндетті түрде мәселен 100 рет айту керек салауатты, немесе 1000 ретке жеткізу керек деп міндеттеп қойған нәрсе жоқ. Ол шариғаттың міндеті емес, ол қосымша құлшылықтар. Ол жоғарыда айтқандай, жеке адамдардың, тақуа адамдардың бертініректегі өздерінің тәжірибесінде бірте-бірте енгізген дүниелері. Солай еткен абзал деп. Оның барлығы неден шыққан? Ол бұған дейін де айтқанбыз, таң намазы, таңғы құлшылықтың қабыл болу мүмкіндігі жоғары болғандықтан, таңғы дұғаның қабыл болу ықтималдығы жоғары болғандықтан, сол кезеңге орайластырып, әулелердің, тақуалардың көбірек құлшылық жасағанынан туындаған. Пайғамбарымыз да таң намазына көп көңіл бөлген, сол кезеңде көбірек құлшылық жасаған дегендей. Сондықтан оның барлығы жоғарыда айтқандай, негізгі нәрсені жасап болғаннан кейін қосымша орындала беретін нәрселер. Бір күні егер уақытыңыз болмай жатса, мәселен 700 рет истиғфар айтуға оны өткізіп алып жатсаңыз, оның ешқандай әбестігі жоқ, оны ешкім сізге күнә басқа деп айтпайды. Өйткені күнә болу үшін ол алдымен парыз болу керек. Бұлар парыздар негізгілер емес, бұлар қосымшалар. Және тағы бір нәрсені ескерген жөн сияқты, осыны көп адам сұрайды менен, сол таңғы истиғфар жетеді ма деп. Енді адам түнмен күнә жасап шықпайды ғой негізінен алғанда. Негізі адам байқамай көз күнәсі жасалып қойса да, неше түрлі нәрсені байқамай көріп қалып, тіл күнәсі жасалып қойса да, кейде артық кейде кем айтып қойып, тағы басқа қандай да бір күнә болса да, әдетте адам ояу кезінде күндіз жасайды. Ол күндіз жасаған күнәнің бәрін көрпе етіп жамылып, ұйықтай салып, таңертең кешірім сұрап аламын ғой деудің қажеті жоқ. Өйткені таңға біз жетеміз бе, жетпейміз бе, оны бір Алла біледі. Ертең таңға дейін біз оянамыз ба, оянбаймыз ба, ол тек Аллаға мәлім. Сондықтан бүкіл истиғфарды тек таңғы уақытта ғана жинап қоя салмай, тым болмаса жатар алдында да, немесе жаңағы құптан намаздан кейін болса да, басқа намаздардан кейін аз-аздап оқып тұрсаңыз да, тағы да оның ең болмаса бір 100 рет құптан намаздан кейін оқып жатсаңыз, ол да құба құп. Истиғфар деген кешірім сұрау ғой, енді Алладан кешірім сұрау. Сол секілді дүние. Жалпы өзіңіздің уақытыңыздың болғанына қарай, өзіңіздің ықыласыңызға қарай, мүмкіндігіңізге қарай жасала беретін дүниелер бұның барлығы. Осы мен ары қарай енді сіздердің сұрақтарыңызға мән берейік. Сұрақтардың ішінде әрине қайталанбаған сұрақтар болса жауап берейік. Бұрын қайталанған сұрақтар болса, қай жерден тауып алуға болатынына сілтеме жасармыз. Қош келдіңіздер, амандасып жатыр екенсіздер. Қош келдіңіз, рахмет баршаңызға. Әлішер Әділбай, көп рахмет. Косметолог Гүле, баршаңызға рахмет. Сауалдар болса, жауап беруге тырысып көрейік. 10 минут уақытымыз бар эфирде. Қош келдіңіздер. Алдыңғы сауалдарды қарап көрейін. Эфир иншалла сақталады. Рахмет сіздерге де, көп рахмет, Мейірімгүл. Бәріңізге рахмет.
Мен жоғарыға қарай жылжытып көрейін, бір қиыны бір жылжытылғаннан кейін эфир автоматты түрде қимылдамай қалады. Оқырмандарымыз бір-біріне мен біраз кеңескен екен намаз оқу жайында. Жақсы. Маған да жолдасым қарсы болған намаз оқуға, оқи бер көзі үйренеді деп бір оқырманымыз жазды. Жақсы. Мына жерде қарыз кредитке батып өмір сүргісі келмейтін адамға қандай кеңес бересіз? Бұл кеңестің бәрі толық күйінде айтылып қойылған, иә? Қарыздан құтылу жайында деген бейне материалды көрсеңіз, толық сол жерде айтылған. Және ол жөнінде саналы өмір тренингінде толығымен айтылған. Мына жерде де бір оқырманымыз бір-біріне жауап берсе керек, тек намазыңға, таң намазын ғана оқиды деген дұрыс емес, парыз етілген 5 уақыт намаз деп. Әрине, парыз етілген 5 уақыт намаз, оны ешкім жоққа шығармайды. Намазды күйімнің балаларым тамағын беріп барып оқса ештеңе етпей ме дейді. Намаздың уақыты өтіп кетпесе болды ғой, және қарахат уақытына соңғы уақыттарға түсіп қалмасаңыз болды. Негізі қарахат уақыты макрух уақыттары деп айтады ғой, оны да екі түрлі белгілейді. Ең кемінде 15 минут қалғанға дейін намаздың уақытының өтуіне, яғни ол намаздың уақытының өтуін қалай білесіз, жаңа намаздың уақыты басталуынан білесіз ғой. Сол намаздың уақытының бітуіне 15 минут қалғанға дейін кемінде үлгерген дұрыс дейді. Бірақ тақуалыққа жақыны тіпті 40 минуттай қалғанға дейін оқып үлгерген абзал дейді. Әрине, мүмкіндік болса, намаздың уақыты басталысымен оқыған жөн, өйткені көп деген нәрселер туындай береді. Сіз сол уақыт мүмкіндігіне қарай қараңыз. Әрине, мысалға, бесін намазы қазір ғана кіріп жатыр, тура сол кез түскі үзілістен кезі жолдасыңыз келді, балаларыңызға тамақ беруіңіз керек. Бесін намазың әлі 2,5 сағаттай уақыты бар, немесе 3 сағаттай жазда тіпті 5 сағат уақыты болады дегендей. Уақыты бар болса, әрине жолдасыңыздың балаларыңыздың тамағын беріп болып барып оқи аласыз. Сол секілді ас дайын тұрғанда да солай. Намаздың әлі кең уақыты бар болса, молынан уақыт бар болса, ондай жағдайда тамақтаннан кейін барып оқуға да болады. Өйткені тамақ пісіп тұрғанда және дәрет қысып тұрғанда оқылған намаз толық намаз болмай қалуы мүмкін деген хадис бар. Өйткені адамның ойы алаңдап тұрады ғой. Ол бірақ бұл қандай кезде жарамды? Бұл тағы да айтамын, кең уақыт болған жағдайда жарамды. Кең уақыт. Сағатта уақыт бар болса, онда әрине бірінші сол нәрсені орындауға да болады. Рахмет Шара, мен де сізді көптен көрінбеді деп ойлап жүредім. Мына жерде бір оқырманымыз бір адамға күйеуіңізге ислам нұрын алып оқытыңыз депті. Енді әрине бұл намаз оқып жүрген адам өзі де ислам нұры діни кітаптарды оқуға, оқытуға тырысатын шығар, бірақ жаңағы айтқандай ол жақтан табанды қарсылық болып жатса, қарсылықты көп қоздыра бермеген дұрыс. Мана айтқандай, қарсылықты қоздырмаудың басты жолы біраз тыныштық, үнсіздік сақтау. Одан соң жаңағыдай тыңдай алатын жағдайға жеткен кезде бірте-бірте әрекет ете бересіз. Төменде бір оқырманымыз жақсы айтты, бірте-бірте көз үйренеді. Көзі де үйренеді, құлағы да үйренеді, сіз де үйренесіз барлық уақытыңызды тиімді пайдалануға, сөйтіп бәрі реттеледі. Айнұр Жұмаділова, қош келдіңіз, өте қуаныштымын. Бүгін ғана сізбен көптен хабарласпадық деп ойлап отырмын. Біз тұрақты оқырмандарымызды көп іздейміз. Мен ешкімді де ұмытпаймын. Тұрақты оқырмандарымыздан, байырғы оқырмандарымыздан кемінде 1000 адамның бүкіл адресін, аты жөнін жатқа білем. Сондықтан сіздер келіп жатсаңыздар, біздер тек қана қуанамыз. Негізі эфирдің сәні тұрақты оқырман. Таң намазын ғана оқуға бола ма дегенге жауап беріліп кетті, иә? Қош келдіңіз. Нағима, қош келдіңіз. Сіз де біраздан бері көрінбеген едіңіз. Мынадай сияқты сұрақ қойған екенсіз, 40 жастан бастап намаз бастаса, оған дейінгі оқылмаған намаздар өтемейінше тахаджуд қабыл болмайды деген қаншалықты дұрыс дейді. Негізі айтылатын әртүрлі ойлар, пікірлер бар ғой, бірақ қабыл болмайды деп кесіп айтуға барлық уақытта Құдайдан қорыққан дұрыс. Тіпті сондай үкімдер тұрса да, осылай делінеді, бірақ анығын Алла біледі деп айтқан абзалда, қабыл болмайды деп ешкім кесіп айтып айта алмайды. Өйткені Алла Тағала нені қабыл етеді, нені қабыл етпейді, не нәрсені кешіріп жібереді, не нәрсені қабыл етеді, оны бір Алла өзі біледі. Бір жақсы тәмсіл бар, жақсы хикая. Бір кісі 50-60 жыл өмір сүріп дегендей салихалы мұсылман болып, мүмкіндігінше 5 уақыт намазын қаза етпей, ешкімге залалын тигізбей, бүкіл құлшылықтарын атқарып жақсы өмірін сүріпті, иманды салиқалы өмір сүріпті.
Одан соң енді дүние уақыты келіп, дүние салғаннан кейін, қабірде, өзі қабірдегі сұрау біткеннен кейін адамға не жұмақтың, не тозақтың хабары беріледі делінеді ғой. Сонда ол адамға жұмақтың хабары беріліпті. Сонда енді бәрібір ода болады ғой, сезім сезіктер, сол нәрсенің хабары да бекер берілмеді ғой. Сонда ойлайды ғой, мінекей, мен өмір бойы намаз оқыдым, өмір бойы құлшылық жасадым, осының арқасында Алла Тағала маған жұмақты нәсіп етті деп. Сонда ғайыптан бір аян келіп, көңіліне аян келіп айтады деді. Алла Тағала көңілге аян салып айтады деді. Сенің сонша жасаған құлшылығыңның ешбірін қабыл еткен емеспін деп. Тек бірақ рет сен мешітке кетіп бара жатқанда жолда жатқан үлкен бір тасты көріп, мынау адамдардың, мұсылмандардың жолына кедергі болмасыншы, біреу шалынып құлап қалмасыншы деп қиналып, еңбектеніп жүріп сол тасты былай аулаққа алып тастап едің ғой. Сол нәрсеңді сенің қабыл етіп, сол ниетіңді, сол ісіңді қабыл етіп, сені жұмаққа лайық көрдім деп айтады деді Алла Тағала. Сонда әрине бұл бертіндіктегі тәмсіл ғой, бірақ бұл тәмсілде үлкен мағына бар. Бұл тәмсіл не дейді? Бұл тәмсіл өзің үшін жасалған мың-мыңдаған құлшылық қабыл болмауы да мүмкін. Оны бір Алла біледі дейді. Қабыл ете ма, жоқ па, Алла біледі. Басқалар үшін жасаған, басқа мұсылмандар үшін жасаған бір жақсылығын қабыл болып кетіп, саған мол сауап әкелуі мүмкін. Оны да ойла дейді. Қабыл болатын жол өздік жол емес, өзгелік жол болуы мүмкін деген нәрсені айтып тұр. Бұл жерде бірақ Құдай сақтасын, намаздың басқаның рөлі кемітіліп тұрған жоқ. Бұл жерде тек өзің үшін ғана өмір сүрме деген нәрсе айтылып тұр да, кеңінен айтылып тұр. Және екінші жағынан тек қана өз үшін өмір сүрген, өзінен басқа ештеңені ойламаған, ешкімге жанашмаған адамның құлшылықтары қабыл болу болмауы екіталай деген нәрсе ескерту де тұр. Сол нәрсені дұрыс қабылдаған жөн. Сондықтан Алла Тағала өзі біледі, нені қабыл етеді, нені қабыл етпейді. Ол жөнінде өте көп тәмсілдер бар, өте көп ғибратты хикаялар бар. Тіпті жаңағы 100 кісіні өлтірген қарақшының да соңғы жаны алқымға келгендегі тәубесін қабыл етіп, одан кейінгі жасаған бүкіл жақсылықтарын қабыл етіп, Алла Тағала күнәсін кешіріпті деп келетін де хикаялар бар. Жалпы хикая уағыздың қайрағы дейді ғой. Хикаялардың кейбіреуінде кішкене тереңдетіліп, өсіріп айтылған болуы мүмкін, көркемдеп айтылған болуы мүмкін. Бірақ ең маңызды нәрсе хикаяның мәні. Сол мәніне қарасаңыз, ең басты ғибрат Алла біледі дейді. Анығын Алла біледі. Барлық Құдайдан қорқатын ислам ғұламаларының барлығы да кітабын жазғанда да, белгілі бір пәтуаны беріп отырғанда да, соңында міне мынадай салыстырып алғанда, Құранмен салыстырғанда, хадистермен салыстырғанда, осы арқылы ижма жасағанда ижма ғалымдар осылай деп пікір білдірген, немесе қияс жасай келгенде мынадай түйін жасауға болады деп шешім береді де, бірақ соңында бәрібір Аллаху алам деп қояды. Яғни анығын Алла біледі деп жазады. Біз осы өзімізге мәлім болғандардың шегінде осылай шешім қабылдадық, осылай айтып отырмыз, бірақ дұрыс бұрысы бір Аллаға мәлім дейді. Сондықтан барлық уақытта да қабыл болу болмау деген нәрсенің шешімі бір Алланың қолында екенін есте сақтау керек. Және сол тәмсілдерде айтылатындай, бүкіл біздің ата бабаларымыз ұстанып келгендей, мұсылман адам үнемі хауф ва риджа, яғни қорқыныш пен үміттің арасында өмір сүру керек деген нәрсені де ұмытпау керек. Барша адам баласы тозаққа барады екен, бірақ адам жұмаққа кіреді екен делінсе, сол жұмақы мен болайыншы деп үміттену керек дейді. Барша адам баласы жұмаққа барады екен, бірақ адам тозаққа кетіп қалады екен десе, сол тозақы мен болып қалмайыншы деп қорқу керек дейді. Осы қорқыныш пен үміттің арасындағы өмір іс әрекетден иман тарасы құралады. Осы иман тарасын шайқалтпай сақтаса, адам баласы өзінің өмірін орнықты сүре алады. Әрине, адам баласының қателік жасамайтыны болмайды. Күнә жасап қояды, қателік жасап қояды адам. Бірақ соның қайтадан иман тарасын қалпына келтірудің де бүкіл жолдары дінде көрсетілген. Байқамай бір нәрсе қателік жасап алса, күнә жасап алса, дереу тәубаға келу, кешірім сұрау, қайтып оны қайталамау, оның орнын жақсы істермен толтыру деген нәрселер, садақа беру, тағы басқа көп-көп деген жолдары бар. Сондықтан сол айтылған шариғаттағы қағидалармен жүрсе, бұл енді адам, мұсылман адамның өмір сүру инструкциясы ғой негізі. Сол нәрселер орындалып жатса, әрине өте көп екі дүниеге пайда болатын ақиқат. Тағы бір сұраққа назар аударып көрейік. Көп-көп рахмет баршаңызға. Қош келдіңіздер. Жақсы, бір пікір айтылған екен. Ертең біз де ене боламыз, артымызды ойлайық. Жақсы келін, болашақта жақсы ене болуды нәсіп етсін деп. Әрине, солай болғанға не жетсін. Бір отбасының ынтымағы ол бүкіл ұлттың ынтымағы. Бүкіл ұлттың ынтымағы. Сондықтан отбасы шағын мемлекет деп бекер айтпайды. Ол жай айтылған сөз емес. Солай бірте-бірте таным құралады. Жеке адамдардың танымы өзгере бастаса, сол таным
басқа адамдарында дүние танымының қарым-қатынасының өзгеріне әсер етеді. Сөйтіп-сөйтіп бүкіл қоғамның кейде өзгеріне әсер етеді. Сол үшін қазақ кейде бір ғұмалақ бір ғармайды шертет деп налайтыны да бар. Кейде бірақ адамның өзі жаманшылық деген өте тез тарайтын нәрсе ғой, вирустың індеттен тез тарайтын секілді. Кейде бірақ адамның бір ортаны бұзатыны да болады. Ол жөнде де бұрын айтқанымыз, ата жол туралы айтсаңыз, бұл жөнінде де арнай эфирде айттық, сосын екі жерден табуыңызға болады. Оның біреуі зияратқа қатысты. Қабір зияраты дұрыс па деген нәрсе бар бізде. Және осыған қатысты алдыңғы бұдан бір ай, екі ай бұрынғы эфирлерде көп айтылды. Сонымен қатар рухани таным дегеніміздің арнай онлайн дәрісіміз бар. Ол жерде біз бүге-шігесіне дейін талдадық. Ата жолына қатысты бүкіл іс-әрекеттерді бүге-шігесіне дейін талдадық. Сол сабақ арқылы толық мәлімет ала аласыз. Эфирде уақытымыз шектеулі деп отырмыз ғой. Бұл әңгіме кемінде жарты сағатта әңгіме болады. Сондықтан бұл жерге сиғызбай ақ қояйық, және қайталау жасамай ақ қояйық. Сол жерлерден табуыңызға болады. Жеке қалай хабарласамын деп жатырса, дайрект арқылы ғана хабарласуға болады. Әрине, дайректте біз күндісін отыра алмаймыз. Кешкі уақыттарда ғана қараймыз. Мысалға, бір күнде 30 бен 50-дің арасында хаттарды ғана өңдеп шығуға мүмкіндік болады. Өңдеп шығу деген сөз, кейбір хаттарға бірден жауап беріп жібереміз. Кейбір хаттарға, мысалға, мәселеңізді толықтырып жазыңыз деп екінші айналымға жібереміз. Кейбір хаттарға келгенде ғана, жаңағы жеке қабылдау бар, тағы басқа жағдайлар бар, оларға бірден тиянақты күнді белгілеуге мүмкіндік болады. Ал ол хаттарын жаңағы айтқанда екінші рет келетіні бар, үшінші рет келетіні бар. Оның үстіне күн сайын жаңадан қосылып жатқан хаттар бар. Сондықтан сабыр етуге тура келеді. Дайректке жазыңдар, дайректке хаттар оқылады. Бірақ бірден оқылады деп айта алмаймыз, ол өте қиындау. Сосын осы сауалмен аяқтайық та, мен бір сауалмен тоқтайық деп екі-үш сауалға қатар көшіп кеткен екенмін. Менің де уақытым шектеліп келе жатыр. Осы сауалмен бір жағынан тоқтайық, ойымызды қортайық, және осы жерде мен тағы да айта өтейін. Дайректке хат жазған кезде бірден мәселеңізді қысқа да нұсқа, ұзын шұбақ етудің керегі жоқ, қысқа да нұсқа айтып, осы мәселеге байланысты жеке қабылдауға жазуға бола ма, немесе осындай жағдайларға, науқастарға, басқаға байланысты ем қабылдауға бола ма деген сияқты, дем салдыруға бола ма деген сияқты нақты-нақты қойсаңыздар жөн болады. Сұрақ мүмкіндігінше қысқа болса екен, және аудио жазбаларды жібермесеңіздер екен. Өйткені оларды кейде бір адам 10 шақты аудио жазба жібереді, 10-15. Оған 10-15 минут уақыт керек. Ондай ұзақ уақыт бізде жоқ. Ал жазылған нәрсе, ол бір ақ рет көзбен шоласыз да бірден түсінесіз. Сондықтан қысқа да нұсқа жазсаңыздар, жауаптың нақты алуына мүмкіндік беріледі. Сонымен кеше біздер ойды қорытайық, кеше біздер рухани таным сабағын қалайсыз ба, әлде шешендік өнер ме деп сауалнама жасаған болатынбыз. Басым көпшілік шешендік өнерді таңдап отыр. Сауалнама әлі де тұр, кешегі пост әлі де тұр бізде. Әлі де болса пікірлеріңізді білдірулеріңізге болады. Қысқа-қысқа рухани таным туралы да, шешендік өнер туралы да біз ақпарат беріп қойған болатынбыз. Соған сәйкес өз таңдауларыңыз жасай берулеріңізге болады. Бірнеше күннен кейін нақты шешім қабылдаймыз, және болатын уақытын бүкіл ішіндегі мазмұнын, бағдарламасын толығымен пост ретінде хабарландыруға шығарамыз. Сондықтан назарларыңыз хабарландыруда болсын, постта болсын демекпіз. Шешендік өнерге қатысты екі ауыз сөз айтқым келеді. Бұл арнайы курс деп жазып отырмыз. Негізінен алғанда ол курс нақты мінбеге шығып сөз сөйлетін, оқушылардың алдында сөз сөйлетін, адамдардың алдында сөз сөйлетін, өзінің жұмыс істеуі үрдістері адамдармен алдында шығып сөйлеуге мәжбүр ететін мамандық иелері үшін пайдалы болады. Өйткені курстың тең жарты бағдарламасы ол көпшіліктің алдына шығып сөз сөйлеу, өзін ұстау, сахнадағы жүріс-тұрыс мәнері, киім-киініс мәнері, тағы басқа көз қимылдары, қол қимылдары, бет пішін қимылдары, аудиториямен байланыс, аудиторияны көзбен басқару, тағы басқа вербалды емес қарым-қатынас деген секілділердің бәрін үйретеді. Одан соң екінші жартысында әрине шешендік дағдыларды жетілдіру деген нәрсе үйретіледі. Сондықтан бұған шын мәнінде сала ретінде қажеттілігі бар адамдар қатысса дұрыс болады. Шешендік өнерге адамдардың саны өте шектеулі болады, 50-ден асырмаймыз деп ойлаймыз. Сертификатталатын арнай курс екенін бір естеріңізге салғымыз келеді. Бүгінгі эфирге белсене қатысқан баршаңызға рахмет. Міне қазір 317 адамға дейін ақырына дейін тыңдапты. Қойып үлгермеген сауалдарыңызды бұйырса келесі эфирлерде де қоярсыздар. Назарларыңыз біздің парақшада болсын дейміз тағы да. Бізбен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Ықыластарыңызға Алла разы болсын. Алдағы күндерде де жақсы жаңалықтармен жүздесуді нәсіп етсін. Аман болыңыздар.